Жаңағы жағдай туралы қысқа нұсқа айтып бересіз бе? Сіз қашан көріп қалдыңыз жаңағы кішкентай сәбидің балконда асылып тұрғанын? Иә, 11 майда кішкентай қызымды садикке апарып үйге келген соң тамақ ас жасап жатқан кезде бір дауыстар естідім. Терезені тортикам ашып тұрды да. Содан кейін қарасам, кішкентай қыз ана жерде балконнан бүйтіп салбырап тұр. Содан кейін қатты шошып, не істерін білмей, қарасам астыңғы жағында адамдар тұр, көрпелерді бүйтіп ашып ұстап, бір кісі дүкеннің шатырына бүйтіп шығып, козырёгына тұр. Не істерін білмей, өзімнің құрбымның апай тұрады қамал екіге. Сол құрбыма звондап, әсемге звондаш, мүмкін анасының телефонын білемі, мини-маркеттің үстіңгі 8 этажында бір қыз кішкентай. Содан кейін ол жарайды деп, телефонды содан кейін тастай салды да, мен тұрды, не істеймін білмеймін. Ана қыз шыңғырып жатыр. Содан кейін мен телефонымды алдым да, ана видеоға түсірдім. Ертең мысалы, енді құдай сақтасын, кішкентай қыз құлап қалса, оның мысалы, енді ешкім кінәлі емес екенін дәлелдеу үшін сондай видео фото доказательство болу керек та. Содан кейін соны видеоға түсіріп алайын деп видеоға түсіре бастадым. Сол мезетте 7-ші этаждан біздің сәби, содан кейін ар жағында сағи, енді маған көрінген жоқ, ана қызды құтқарып сол сәтті түсіріп қатты қуанып сол видеоны жан жаққа мен тараттым. Сол WhatsApp арқылы туыстарыма, біздің үйіміздің чаттарымызға, мектептің садиктің чаттарына байқаңыздар, шотқа қойыңыздар. Содан кейін жаңағы енді мінекей осылай кішкентай бүлдіршін құтқарылды, бәрі жақсы болды. Бүгін мінекей сізде де қуанышты жаңалық. Бақытхан, сізге біз алғыс айтамыз. Ана сәбит пен сағида біздің студия келгенде айтып жатыр еді, сол енді кім түсірді екен деген сұрақ қойып жатқан.